Бірыңғай электронды жүйе жұмысты жеңілдетті. Осыдан бір жыл бұрын Ақтөбенің емханалар мен ауруханаларында ақпараттық жүйе іске қосылған еді. Яғни тұрғындардың электронды денсаулық паспорты жасалып, сырқат туралы ақпарат осы жүйеге енгізілді. Енді барлық медициналық мекеменің ақпараттық жүйесі ахуал орталығына біріктірілді. Денсаулық сақтау басқармасында ашылған орталықтың мамандары емханалардың күнделікті жұмысын көріп отырады. Кез келген уақытта емдеу мекемесінің базасына кіріп, қаншама сырқаттың дәрігерге қаралған және олардың диагнозын білуге болады. Одан бөлек онлайн режимінде қажетті ақпаратты сұрата алады. Ол денсаулық сақтау саласына күнделікті мониторинг жүргізіп, тиімді басқаруға мүмкіндік береді. Жүйенің жұмысын одан әрі жетілдіру жоспары бар. Әрине, жүйені одан әрі жетілдіруге болады. Осы информациялық жүйе арқылы, мысалы, онкологиялық патология күмән туындаған кезде ол стационарға ары қарай тексерілуге жібереді, ол қайттан емхана кетеді. Кейде науқастар дәрігердің көзінен тыс қалып қоюы мүмкін. Осы кезде мына информациондық жүйеде ары қарай толықтыру жасалып жатыр. Келмесе, келмеген науқастардың жаңағы оларға арнайы сигнал беретін түрлерін анықтап, сол науқасты іздеп табу арқылы оларды қайттан тексеруге шақыру, уақытылы ем тағайындау мәселесі бойынша қазір осындай сұрақтар қарастырылып жатыр. Меніңше, ол ары қарай өз шешімін табу керек.